Енді бірде үйге келіп кетші деп қоңырау шалыпты. Барған соң мен жақында Бұқараға барып қайттым. Сонда Тамды деген аудан бар екен. Кілең қазақтар тұрады. Мені сондай құрметпен қарсы алды. Оларға елге барған соң Тамды аруы деген ән жазам деп уәде бердім. Сол жерде бір жас бала жүгіріп келіп, ән жазсаңыз сөзін Қадыр Мырзали жазсыншы деп өтініш білдірді дейді. Сонда Қадыр ақын Тамдының қызығын сіз көресіз де, шыжығын біз көрмекпіз бе деп қалжыңдайды. Өмірі ол жақта болмадым, аруларын көрмедім, қалай жазам деп қысылып қалған екен. Дегенмен үйіне қайтып келе жатып, Шәмшағаның айтқандарын еске ала отырып, өлең өрнектеле кеткен екен. Тамдың аруын көретін сіз, қызығын көретін сіз. Мен көрмегенде ол Тамды ару туралы не жазам? Содан қысылып қалды. Енді мен уәде беріп қойдым, қайтсеңіз де жасырамыншы деп. Жаңағы столдың үстінде үлкен мынандай препаранс ойлайтын үлкен қағаз жатыр екен. Содан менің Тамдының ауданының территориясы былай сызды, кәдімгідей сызып, содан совхоздарын, колхоздарын, фермаларын бәрін жазыпты. Ол маған не береді маған? Содан бір мезгілде бір Мыңбұлақ деген бір ферма бар, бір деген жазды Мыңбұлақ деген. Содан басқа маған әсер еткен ештеңе жоқ. Ол Мыңбұлақ дегенде ештеңе бермейді. Сөз әдемі. Содан уәде бере алмаймын аға дедім. Ол енді ренжіп қалды. Мен жолға шығып троллейбуспен келетінмін, Абай көшесінен мініп. Содан келе жатқанда әлгі сол Мыңбұлақ есімнен шықпай қойды. Содан бірдеңе Мыңбұлақтар туған ару, сол жердің 1001-ші бұлағындай деген сөз туды. Содан өзі арай шыр айналдырасың ғой. Бірінші шумақ содан басталды. Сосын қайырмасы. Недегі жазып берген формадағы көбелектей гүл аңсаған, ебелектей жел аңсаған, келем саған деген. Осыны Ғабит Мүсірепов өте жақсы көретін. Бәрекелді, олай болса, сол атақты Тамдының сұлуларын суреттеген сазды әнді тыңдайық. Sen oylap kolazıgan kolağımday zaunaydı yalvardın ay kolanınday ergem ay Borumun Mongolaka tuğan yerden 1001-şi